Бүгін сайлау учаскелерінің біріне вакандалық жауынгерлер келді. Елордадағы сайлау бөлімшелерінің біріне қара нәсілді жігіттердің кіріп кеткенін айтып, әлеуметтік желіде қызу талқыға түсті. Саяси науқанның қызықты тұстарын тілшіміз тарқатады. Әлеуметтік желіде сайлауға қатысты жазбалар мен бейне жазбалар көп. Мына бір кадрға қарап сүйсінесің. Отбасымен ұлттық нақышта киініп барып, өз таңдауын жасаған. Ерекше киіммен дауыс берген жанұя азаматтық борышымыз деп жазба қалдырған. Құқықтық әділетті қоғамды құрудың бірден бір жолы азаматтардың құқықтық саяси мәдениетін көтеру. Ал ата-анасымен сайлауға барған бала кішкентайынан таңдау құқығының барын, дауысының маңызды екенін біліп өседі. Азаматтық борышымызды адалдықпен ұштастырайық. Ал мына бір кадрда 90 жастағы Гүлсім Мырзақұлова өзінің әулет мүшелерін ертіп әкелген. Қызға 45 отбасы мүшесінен 17-сі дауыс беруге келген. Үлкен жанұя ауыл мектебіндегі сайлау учаскесін табалдырығына аттаған бойда айналасындағылар таңғалған көрінеді. Ал елордадағы сайлау учаскелерінің бірінен вакандалық жауынгерлер байқалды. Қолдарына найза ұстап, арнайы киім киген жігіттер осылайша науқанға дем беруді көздеген сияқты. Қара қабылан және вакандалық жауынгерлер Марвел комиксінің кейіпкерлері. Десе де дәл сол образға елордадағы бірнеше қара нәсілді жігіт еніпті. Олар тура комикстегі киіммен, қарумен сайлау учаскесіне кіріп барған. Комикс кейіпкерлері сайлау учаскесіндегі жұртты бүгінгі күнмен құттықтап, мұнан кейін келесі сайлау учаскесіне жол тартты. Алатырауда жаңадан туылған нәрестелерге Сайлаубек және Сайлаугүл есімдері қойылды. Бір қызығы, дүние есігін ашқан екеуі де отбасында төртіншісі екен. Ал Алматыда 5 жасар бүлдіршін сайлау учаскесінің алдында көз жасына ерік берді. Себебі дауыс беруге рұқсат бермеген. Дегенмен ата-анасы бүлдіршінді бюллетенді көк жәшіктің ішіне тасуға мүмкіндік берген. Бүгін сайлау учаскелер адамнан үзілмеген, әлеуметтік желіде белсенді екен, мына бейне жазбалардан көре аласыздар.